Армысыздар агайын. Абай атамыз ойлы адамға қызық жоқ бұл жалғанда депті. Бүгінгі мейманымыз Асылбек Ықсан ойлы қазақ. Асеке, сіз үшін өмірде қазір қандай қызық бар? Әңгімені осыдан бастап жіберейікші. Рахмет, өгенде. Мына өзі жас келген сайын қызық көбейе береді екен. Жас кезіңде байқамайтын нәрселердің бәрі бұл өзі бір өзгеше рең алып, әлде бір бөлек бір мән мағанаға ие болып. Мысалы шынын айтқанда, мысалы мен мына ауылда тұрам. Әр жағында егістікті аралап, даланы, кең даланы аралап. Иә. Сол шөптердің иісі. Ана өзі даланың өзі, бұның бәрі бұл Құдайдың бір бәрінде жаңағы бір символдық өнер адамына бір нәрсе толып тұр да белгілер. Оның жаңағы құпиясын аша білсеңіз, осының бәрі енді мынау әлгі шығыс ғұламалар айтады ғой, өзіңмен өзің тауға барып, тасқа барып, тауға барып, өзіңмен өзің бол деген. Енді менің түсінігімде мынау әлгі отбасының қызығы бір бөлек қой енді бұл. Адамдық қызық. Адамдық қызық, адами қызық. Сосын енді мынау рухани өмірдегі өзіңнің бір сәл де болса творчествоңнан алған бір қызық ләззат, бұл бөлек қызық қой деп ойлаймын. Ол енді бір сөзбен айтқанда қызық, бұл дүниенің, жарық дүниенің қызығы таусылмайды екен. Мына шығармашылық жұмыс енді өзіңіз қолға қалам алғаннан кейін бір ой жетелейді. Сол ойдың осы ырғағыменен бір әуен келе ма, жоқ болмаса бір қандай да бір тылсым бір жаңағы жазып отырған кезіңізде бір құлағыңызға біреу сыбырлағандай бола ма, бәлкім енді әркімде әртүрлі болуы мүмкін бұл процесс. Бірақ осы көктен келетін секілді болып көрінеді маған. Мына жаңа Абайдың айтқан сөзі бар ғой, жүректің көзі ашылса, хақтың түсер сәулесі деп. Осы шығармашылық адамдар, осы сәуле түскен адамдар, сөздің сәулесі түскен адамдар сияқты көрінеді маған. Сонда сіз мысалға бірдеңеге кірісер алдында толғанып, ойланып, жазар дүниеңізге қалай келесіз? Бір ерекше бір толқыныстар бола ма бойыңызда? Жоқ, өзінен өзі келіп бірден отырған бетте құйылып түсе сала ма? Ол енді қалай жүреді осы? Жүрегі әртүрлі болады. Иә. Өзі мынау әлгі пісіп, жетіліп, баста жүректе иә бір қайнап жүрген дүние жеңіл түсуі мүмкін. Солай да болады. Иә. Ауыр жазылатын дүниелер болады. Сосын енді әркім бір жазған адам бір жеңіл бірдеңе жазғысы келмейді ғой. Негізі жаңа айтып отырғанмын, өзі мынау өмір, мынау өзің бір құпия кітабының бір шетін бүйтіп ашып қалады. Мысалы мен бір рет көшеде кетіп бара жатырмын, Навайдың бойында бір жер үйлер қақпа ашық тұр екен, бір мысықтың жарты денесін көрдім. Шегініп бара жатыр екен белінен құйрық жағын. Мынау алғы бас жағын көрген жоқ, бірақ анау сол денесі арқылы, жарты денесі арқылы мысықтың мен бірдеңеден біреуге жаңағы ысылдап айбат шегіп, не қорқып, не жаңағы айбат шегіп тұрғанын мен көрдім. Сол сияқты мысалы сонда көшеде кетіп бара жатқанда, енді Алматыда мынау жазға жақын шие ағаштар жаңа салбырап тұрады ғой, жұрт алады да сүйегін тастап кете береді. Соны енді остановкаға барғанша, аялдамаға жеткенше жаңа өкшеммен езіп қытыр ете түскені. Содан келіп маған аяқтың есі деген әңгіме туды.
Мен енді ол жерден әңгіме жазам деп ойлаған жоқпын. Ана Торсын құбылыс көргеннен кейін бірден бір ой келді ғой. Анау бір кішкентай ғана мына. Детал. Ол дүниенің, жаһанның кішкентай ғана бір қорғансыздықтың bir sonday elsizliktin bilgisi bulup onu menin daptırdığı salmağım var sonu ezip kütüm gerek. Bu cederlige sazide etmeyiz beni kurtuşu ışık aynalıp durum bu. Kişkentek dersin ezip kocunca oyuncu görüm. Ostan geldi de osu ayaktan estiğin hangi metodu. Yani canada özünüz aytkanday neyse bir nerçen cazgamdan giyin bizden yer adamız bala әйелдің бала туу процесін білмейміз ғой. Бірақ жаңағы бір дүние шығарма жазғаннан кейін сондай болады. Босап қаласыз. Жеңілдеп. Жоқ. Енді осындай жаза алмайтын шығарма. Мына бір қымбат асыл нәрсемді бердім. Сығып өзіңді. Содан олай емес екен. Біртіндеп уақыт өткен сайын біз енді мынау Каспийдің жағасында тұрдық. Жаңағы атамыз құдық қазды. Бір 2 метрден сол құдықтың суы тартылған кезде ана түбін көзейт дейді. Көзейт деген сөз бар анау. Өлі топырағын алып шығарып, жаңартып қояды. Яғни сонда ана қабырғасы тершіп, құдықтың шым-шым-шым судың бәрі тершілдей бастайды ғой. Ертең келгенде осындай су тұрады. Тап-таза су тұрады. Сол сияқты адамға жаңағы творчествода келеді екен. Сол сияқты мысалы біздің мынау енді театрдың адамы Станиславский айтады, балалардан үйрен дейді. Балалардың бір өзі ойнап отқан жағдайында, жан-жануарлардың бір қимыл әрекетінде ме, бір-бірімен олардың қарым-қатынасында ма, құстардан ба, құрт-құмырсқадан ба бір нәрсе келеді. Мысалы, көшеде, білмеймін, жаңбыр жауғанда Алматыда ұлу қаптап кетеді ғой осы. Әлгілерді аяйын мен. Еңкеңдеп, тоңғаңдап жолдарын жинап жүресіз ба? Көкшөптің үстіне лақтырамын. Енді ойлаймын, бұлдан ең қорғансыз жануар жәндік қой енді бұл. Сосын ойлаймын, бұның неге келді? Не мақсаты бар екен байқұс? Не жүгіре алмайды? Не қаша алмайды? Значит, бұны демек бұны енді Алла тағала бір мәнмен жіберіп тұрды ғой. Сосын әрі қарай енді қиял кетеді ғой, мыналар оның антеннасы сияқты. Содан келеді де өзі сыртқы формасы бар ғой бұның қабыршағы. Форма оның ішінде мазмұн бар. Ал енді бұның бір ғажабы қалыптың ішінен мазмұн шығады да мазмұнның өзінің бірнеше қалыбы болады ғой. Анау жаңағы мұрттары өседі, қысқарады. Сосын ойладым, соны шығарма жазған себебім мына әдеби шығармада осындай болса деп ойлаймын да мына қалыптың ішіндегі мазмұн идея сияқты ана Асқар Сүлейменов ағамыз айтты ғой идеяны көміп таста оқырман қамау төрін алсын жаңағы шыңғырып ізденсін деген сияқты сон анау осындай ұлудың өзінен бір үлкен кәдімгідей әңгіме тууға себепші болды басында бір ғана ұлу болды өзінен жазғатын жерде олар детальдар кете береді енді мен бір жағынан театр адамымын ғой театр актерлік бітірдім сосын режиссерлік бітірдім бізде негіз сахнада қимыл әрекет арқылы отырып алып сөйлесу емес сөйлеу емес жаңағы бәрі қимыл әрекет арқылы үнсіздік зоналар дейді сол үндемей тұрғанның өзінде көрерменге бір ой жеткізе білу сосын психологический жест дегендер бар осының бәрі сосын бұдан енді жазғасын жерде мен мынау суретшілерге айтамын ғой айтқали жаңағы өмірзақ мысалы мен сендерден үйрендім десем олар таң қалады суретшілерден де бірдеңе үйрендім деп айтатын адам бар екен өйткені олар мына төрт бұрышты полотнода тұр ғой бәрі тұр ғой иә онда жаңағы актер жақынаға топтың ішінде жүре береді жаңағы тамақ дайын болды деп иә иә мына жерде кенепте барсаң барсың жоқ болсаң жоқсың сондықтан бұлар өте терең қалып қалады бұл суретшілер ізденеді ғой ана шеңбердің ішінен сыйғызады ғой иә оның әлгі бояудың құдіреті бар оның тарихын зерттейді оның не бар тылсымдарын іздейді содан кейін бұларда жаңағы композиционно әлгі орналастыру суреттің жаңағы әрбір детальді орналастыру бұл режиссурада да бар
режиссерлер жаңа вертикальный дейді, гаризон көп оның еш мизансцена дейді бізде. Осы жағынан сосын негізі суретшілер маған көп көп нәрсе берді. Мына Өзбекәлі Жәнібек ағамыз мына Торғайда қызмет атқарып жүргенде Торғайда театр ашқан екен. Сонда бір қойылымның генерал репетиция дейді ғой, енді бізде сол енді ең соңғы дайындық болған соған келіп көріп отырған дейді, бір кезде шат шелекей шықты дейді. Жоқ жерден кәдімгі түтігіп ашуланып кетті дейді, барып сахнаға шығып кетті дейді. Барып ана ойнап жүрген актердің несін мына көйлек қой енді ана тіккен, соның тігісі мына жағасы қазақы баяғы көйлектердің жағасын жаңағыдай мына несі оңынан келетін несі бар, соны ана теріс тіккен екен тігінші. Соған кәдімгі ызаға буып, кәдімгі ызаланып ана жерде қай қазақты көріп едің бұндай көйлек киген деп жаңағы айтты дейді да, кәдімгі қатты қатты неғылып. Сонда мына өз ағаңдардың анау байырғы біздің қазақтың енді абай жолында оқып отырсаңыз да әр рудың өзінің киім үлгісі, мына басындағы бөркінен үстіндегі шапа айырым белгілері бар ғой. Осы белгі дегенде бір құпия бір жаңағы код да Винчи деген сияқты, сол бірдеңенің коды сияқты осы белгілер. Осы сахнада, өнерде, өмірде осындай белгілерге біз назар саламыз ба, мән береміз ба? Енді сіз зерттеп біз қарап жүрсіз ба осы? Мән беруіміз керек. Иә, біздің мынау ата бабаларымыз да данышпан адамдар көп болған ғой. Біздің енді оны тереңдетіп айтпай ақ қояйық, белгілі бір жағдайларға байланысты біздің руханиятымыздың керек тамырларын қиып жіберген ғой. Мысалы Илон Маск үйтем бүйтем жаңағы аспанға көкке ұшырам адамдар деп отыр ғой. Біздің ата бабаларымыз әлгі телепортация дегенді сол күнде білген ғой. Анау жұма күні барып Меккеден барып Меккеге барып намаз оқып, жұма намазды оқып келеді. Марал ишандар ана баяғы қандай нелер мысалы қарасаңыз иә, мына пір бекетте мен туған жерде де ата әжем айтып отырады, өз көздерімен көрген адамдар. Ой бәкесеке жүр әлгі ана тойға барайық дейді ғой, мына машина болғанда әлгі полуторка машина ғой, 30-шы жылдары шығар, ей бара беріңдер дейді. Сөйтсем бұлар машинамен барса отырады. Сосын енді бұл енді әр жағында бұның әлгі жымпері жұмсаған адамдар болған, оны білесіз ғой енді жаңағы НКВД-нің ештеңе жасай алмаған. Біз әлгі мессингтерді біліп айтқан білеміз ғой, оның көкесі болған ғой. Енді сол сияқты бұл ата бабаларымыздың мынау данышпандық айтып отырған себебін соған оралайын. Енді ұлттың бір керемет қасиеттерін жаңағы белгіге салып оны қысығымдап қысып бүкіл бір эпопеяға жүк болатын нәрсені мынандай бір белгіге салып қалдырып кете берген ғой. Мен кейде ойлаймын да, осындай заман болғанда ұрпағымыз өзінің жаңағы ежелгі дүние танымынан айырылып бөтендердің жаңағы құндылығын қасиет тұтқан заманда, адасқан заманда осыны алып көрсе деген. Жаңа айтып отқан Абай атамыздың мәтіндерінде, мұрасында осыларды ашатын кілттің бар, кілттер бар. Енді мүмкін біз сондай бір мен өзім кейде солай сездім, осы белгілер арқылы жаңағы сіз бен біз айтып отқан нәрселер арқылы бір біздің қазақ мәдениетін бір жаңа қайта өрлеу дәуірінде рухани жаңғырудың сапалық сатысына шығуға болады дейсіз ғой. Мысалы ол енді әрине өнер болғасын, әрине ол интеграциясыз болмайды ғой. Иә, біз өз шығыс халқымыз, бірақ шығыс болғанда әлгі андар көзін сығырайтып жымсиып отырған шығысқа да ғой. Иә, батыс болғанда жаңағы оған да ұқсын, біз екеуінің ортасында уникальный халықпыз негізі. Шығыстың қасиеті де бар, батыстың қасиеті де бар, солай ғой. Әсіресе біздің қыздарымыздың бойында шығыстың нәзіктігі де бар, батыстың ашық мінезі, батылдығы да бар. Сөйтіп келеді де өзі бір жеке дара бір нәсіл сияқты жаратылған болып тұрмыз ғой. Сондықтан бұл айтып отқан жаңағы өзіңіз айтып отқан
белгілі бұл бүкіл жалпы адамзатқа ортақ нәрселер ғой. Ортақ нәрселер бұның бәрі. Бұны енді әңгіме бұны мәдени айналысқа, айналымға кіргізу. Сосын белгі мысалындай статикалық белгі болса, оның динамикасын тауып бір белгіден екінші белгіге оның өсіп, өрбіп, әрі қарай дамып отыруын. Бұны енді біздің суретшілер қолданып жүр. Ішінара қолданып жүр. Әдебиетте осыны бір жүйеге түсірсе деймін ғой. Біз қазір не батыс болғымыз келеді ме, не орыс болғымыз келеді ме түсінбей қалдық қой. Біз енді біздің негізгі мақсат ұлттық жаңғыру, мына ұлттық құндылықтарға қайтару. Осында жерініп кеттік. Жерініп кеттік дегенде мысалы жаңа айтып отқан символдар бұның ішінде енді бүкіл сырымды айтайын. Иә. Сарайсын деп сарасыз деп хабар қойып отырмыз. Абсурд деген бар ғой. Ойбай жаңағы мынау Евгений Онесклар, Беккеттер, Мурожектер келген Нобель сыйлығын алған, сосын жаңағы сюрреалистер бар, жаңағы Пикассолар бар, Сальвадор Далилер бар, сосын жаңағы Кандинский жетеді ғой. Соны қазақты жететін сол. Көкесі бар ғой жаңа айтып отырғанда. Бірақ көрсетпейміз. Көрсетпейміз. Мысалы қазақ, мысалы кімде Сальвадор Далиде мынау Бұқаның мүйізін аралап бүйтіп майыстырып сындырып қойса, бұл сынақ кастрации деген. Піштірілген деген сол Бұқа. Қазақта сиырға ой үш аяқ келгір деп ұрсады ғой. Бұл жаңағы үш жер мінез. Бір кемтарлықтың белгісі. Ал енді бұзауы өліп қалған сиырды иіту үшін жаңағы тұлып қалады. Иә, тұлып қалу үшін табанмен толтырып ана иітеді ғой. Ана иіт. Сүт береді қазір. Былай қарасаңыз сол менің өзі тол таза тұрған керемет символ сөйлеп тұр ғой. Бұл бүкіл не бір айта алмайтын езоп языктермен бере аласыз ғой. Сол ғой. Иә. Сосын мынау бір ғажап нәрсе қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған заман. Енді бұл жерде бір ғажап бүкіл дүние жүзілік бір үлкен философия жатыр. Біз ана торғай келіп жұмыртқа сап кететін деп көреміз ғой. Бұл мағынасы басқа, терең болу керек. Өйткені қой бұл жерде жүреді ғой. Жердің тыныштығы символы. Құс еркіндіктің аспандағы символы. Екеуі бір біріне көк пен жердің үйлесімі. Бұл ғажап мағына тұр. Осыны қазақ қиналмай қайтып бере салған ғой мысалы. Ана есіңізде болса, осы Шәкен Айманов түсірген Алдар көсенің ішінде ғой деймін. Ана қыздың әкесіне келеді ғой Алдар көсе рөлінде Шәкен Айманов. Сосын ана қызды атасы Қарашаш. Соны атастырып қойды дегенге ана жерде қыз енді айтады ғой. Сонда әкесіне сұрайды ана қанша тұрады мына қалың мал деп. Сонда бірінші қасын сақалын мұртын көрсетеді. Жоқ, ондай емес. Сосын басын көрсетеді, шашын көрсетеді. Осындай қалың мал көп па деп. Жоқ, ондай емес. Сосын ана кілемнің түгін бүйтіп көрсеткенде иә деп. Мына әлгі ишара, мына осы белгі тілсіз түсінісудің бір тетігін сол жерде Шәкен ағамыз өте бір керемет қолданып кеткен сияқты. Осында енді біздің жалпы мына қазақтың жаратылысында, болмысында, табиғатында біз мына көшпелі өмір, жаңа өзіңіз айтып отырған қара жер мен көк аспанның ортасында ештеңеге байланбай тұрмыз, мына материалдық құндылықтарға байланбай тұрмыз. Біздің қазақтың мына еркіндігі де, өжеттігі де, азаттығы да бір осы мына үйге, машинеге, бір жаңағыдай материалдық бір осы зат нелерге байланбағандығының арқасы сияқты. Кең далада жаңағы кердең басып ары көшіп бері көшіп кетіп жүргендегі бір еркін өмірі соның бір белгісіндей болып көрінеді маған. Енді сол залада өмір сүрген халық өзінің философиясын, өзіндік ой өрнегін, ой әдебін қалыптастырған. Ішінде мысалы енді абайдың әлгі әдептен озбайық дейтін әннің сөзінде келетін, сонда қарасаңыз мына қарым қатынас, еларалық қарым қатынас, руаралық, тайпаралық қарым қатынастың бәрінде де жөн бар, жоралғы бар, жоба бар. Соның бәрі сақталып отырған.
Жа өзіңіз айтып отырсыз, біз мына осыдан алыстап кетіп баратырмыз. Көп нәрсені ұмытып баратырмыз, иә? Ал енді жас толқы мына жаңа 21-ші ғасырдың баласы, сіз көрген жаңағы ана құдықтың түбін кеуде білемі? Жаңағы қатқан қабыршықты көзбен көреме? Түйсінеме, оны сезінеме? Біз егер осыларға қайта келіп мына жаңа ұрпақ соны білетін жағдайға жеткізе алсақ, onda bizim buna jangırganımız, ruhani özümüzün kaynarımızga kaytkanımızın belgisinde iyi olur etti. Nurek'e bir keremet bir oydu kozgap otursuz. Mesela buna Resiyde, bunlar bizim buna aktörlük mektebimizden birinci kurstan bastak oqıtatın jattıqlardı mektepke saladık. Mektepten balları ötedik. Жаңағы бала сахнада болатын нәрсені бала жастайынан сезіне ме жоқ па? Жоқ, бала бақша. Бала бақша. Ана ол ол емес. Иә. Мынау негізі актерлік өнердегі бірінші қағида адамның бір еркіндік, ішкі еркіндікке жеткізу. Мынау қазақ балалары біз ұяң болып келеді, содан ішіндегі біліп тұрғанын айта алмай қалады ғой. Мынау сол сахналық кеңістікті меңгеру деген бір элемент бар сол кезде. Балаға байқатпай, мысалы жапондар анау театрында бұлар бала кезден бастайды. Бірақ оларға ешқандай актерлік шеберліктен ешқандай бермейді сабақ. Ойын арқылы. Ойын арқылы мына баланың мынау физикалық еркіндігі. Мына тамағыңыз, мен қазір сіздің алдыңызда қысылып отырсам, тамағым шықпай қалады, қырылып сөйтіп отырады. Сол сияқты мына физикалық еркіндік пен психикалық ішкі еркіндік екеуі бір нәрсе. Бір-бірімен ағайын нәрсе. Осыны сөйтіп олар сол кезден оның екінші керемет жағы баланы кішкентайынан бастап мынау әлемге, дүниеге суреткердің көзімен қарап үйрету. Әңгіме сонда. Мейірім, ана жаратылысты сүйу. Абайдың жаңағы адамды сүй, адамзатты сүй, Алланы сүй деген нәрсесінің бір тармақтарына келіп тұр ғой енді. Иә, бұл енді Абайдың енді меніңше бір мықты енді қақты. Иә. Алланың өзі де қақ, сөзі де қақ. Негізі біздің қақ жолы ғой енді. Егер қақ жолына түссек, мынау әлгі қабылап тұрған коррупция да болмас еді. Бір-бірімізге жаңағы ютуб арқылы ренішті болмады, фейсбукте де тіпті осыны айтып кетті ғой. Ана мынау ішкі тазарудан ғой. Мысалы өзіңіз білесіз, мынау суреткер адам ішкі әлемін былғап алса ол суреткер бола алмайды ғой. Мысалы менің бір арманым бар еді, ол құдай біледі енді. Мынау балалардың мектебінде біздің мынау батырлық салт дәстүріміз. Сен қолыңа қылыш беріп батыр бол деп емес, аттың мінгізсен бала аттың өзінің желі бар ғой, өзі арқаланып шыға келеді. Ол өзінің жаңағы ғана генетикке әлгі жады ояна кетеді оның. Солай ғой? Солай. Одан ол аттың үстіне мінген адамның мынау әлгі сөзінің өзінің іріленіп кетеді. Іріленіп ана айбарланып екпін интонациясы өзінен өзі туады. Иә. Одан кейін шешендік тілі ағытылып кетеді оның. Иә. Аттың сондай қасиеті бар ғой. Осы жағынан бір кішкене экспериментальді ойлайын деп дайындап көрсе, ол тек қана жаңағы қазақша қазақтың батырлық өнері емес, оның ішінде салт серілікті. Солай ғой, салт серілер деген керемет болған ғой былай қарағанда. Оның әлгі айтып отырған фантазия деген оларда қиял көзі деген керемет болған. Сосын керемет еркіндікте болған. Соны мынау шет тілдер болсын, мына математика, сол ілімдермен бірге бір сондай мектеп жасаса, ұлттық қанымға алып келетін. Сонда біз ұлттық қанымыз оянған болар еді. Бізде мүмкін басқаша ұрпақ, жаңа айтып отырғаныңыз әдеп дегеніміз, бұл қазақта керемет болды ғой. Мысалы менің атам қолында болды, Каспий жағасында, сонда анда шашырап жатқан үйлер ғой өзі. Ана жақта әркімнің құдығы бар, менің құдығым, ананың сәкенің құдығы сияқты. Сонда ана жақтағы ау үйдің жаңағы келіні өзінің құдығынан су алып келеді, су ағашпен дейді. Ай далада келе жатқан атамды көріп тұрады ғой. Жолын кеспейді ғой, иә. Бұл да әдептің үлкен. Оның алдында бір 5-10 метр жоқ, ана жақта келеді. Ана жерге де қоймайды.
көрмөгөн иштеге дебейт, бирок аны адептен азбайт. Ай, адеп койганда кажап кой. Сол ички мәдениет деген кандай болду? Биз содан айрылып калып. Мына адамдын ички мәдениетинин калыптасуу деген бул ички жан алеми. Ягъни, мисалы эн сиз жазуучу ретинде, сүрөткөр ретинде, драматург ретинде болсо, адамдын жан алемин зерттеп, жаңа ар нерсеге өзүңүз айтып отурсуз, мән берип, содан бир кичинтай нерседен үлкен ойдун жаңағы сұлбасын шығарып, сол арқылы әдебиет арқылы тәрбиелеу, ұлттың бір жөн-жосыққа бір ден қоюына осы сөз өнері арқылы келу туралы жақсы әңгімелерді айттыңыз. Мысалы, енді Абайдың жаңа мақсатым өнер шашпақ дегені бар ғой. Сол өнер, осы өнер, өз өнер деген сөздің өзі бір өте бір анау төбінде өн деген нәрсе жатыр. Өнер, өну. Өну, көгеру, көктеу, өсу. Бұл мына созидательный жаңағы процесс. Осы тоқтамайтын процесс қой енді бұл. Суреткер, суретшіге де, жазушыға да, жалпы шығармашыл адамға бұл алғы әлгі маза бермей тұратын себебі содан болса керек мына. Бірдеңе беру, бірдеңе жазу, бірдеңе айту. Осы арқылы жаңа сіз мысалы ана езіп таптап кеткен шиенің денегі сияқтан болмаса жаңа ұлудың қалыбы сияқтанған нәрселер былай бір қарасаңыз бір елеусіздеу болған нәрсе сияқты. Ал егер мына пәлсапалық тұжырым басталсаңыз мағынаға айналады. Біз мына халық әдебиеті, ауыз әдебиеті өте бай бізде мына мұралар бар. Мысалы біз Гарри Поттер деп қазір жағымыз талғанша айтамыз. Соның ішіндегі әлгі неше түрлі болып жатқан оқиғадан артық оқиға біздің жаңағы аңыз әлгі нелерде ертегілерде қиял ғажайып ертегілерінде жатқан жоқ па? Енді осыны қайда шығара алмай отырмыз. Біздің мына қаламгер қауымы мінекей еркіндік, азаттық алдық, тәуелсіздік алдық. Бұрын цензура болды, ананы жазба, мынаны жазба болды, иә? Енді неге шықпай жатырмыз? Неге жазбай жатырмыз? Неге біз осындай бір мына әлемге өз жауһарымыз мынадай бар деп Сұлтан Махмұттың тілімен айтқандай мынадай бар, мынадай бар деп біздерде көрсете алмай жатырмыз. Осыған ойланып көрдіңіз бе? Ойланамыз ғой. Иә. Ойланамыз. Қалай әрекет жасауға болады? Ойдан кетпейді бұл. Иә. Жаңа айтып отқан ол бізде бар. Біздің мақсат соның бір бір тінін алып соны тарқата білу. Ал енді жаңағы айтып отқан бұл біздің ертегілеріміз ең басты нәрсе мынау сәбилердің тәрбиесі. Менің қыздарым енді семьялы болып, балалы болғанда әке дейді жаңа қосып қалса қанда қан төгіс, мына жақта ұятсыз бірдеңе балаларымызға не көрсе деп сонда бастарына тиіпті да. Енді оған дейін ол басқаша ойланады ғой. Қатыгездіктің бүкіл несі сеуіп жатыр. Осы көзқарастарға түк жоқ қой. Иә, түк жоқ қой. Ал жаңағылар бар ғой бізде. Иә. Мынау өзіңіз білесіз, мынау Голливудта бұларда бүкіл әлемнің осындай фольклорды, этнографияның бәрін екшеп отырып жаңағыдай керемет нәрседі алады екен. Мысалы мынау Махабхараткада мынандай әлгі анау жауыздың әлгі соғысқанда мынау мынандай бір қазіргі мына компьютердің диск сияқты бірдеңені лақтырғанда ана басыңа кесіп кетеді ғой. Осыны Америка фильмдерінде қолданып жүр. Анадан алғаны көрініп тұр. Бізде осындай нәрселер жетеді енді. Бұның енді біздің мына жерде мәдениет туралы культурный политика, мәдениет туралы неңіз бар ғой, заңымыз. Осыларға білмеймін бір тармақ қылып кіргізу керек пе? Бұл өзі қалай осыны жолға салуға болады? Мені осы қатты толғандырады. Мен оны өзім өз жағымнан өзім білетінім жасаймын, бірақ мен ана іске араласа алмаймын ғой. Иә, иә. Тетігін қалай табам деген бұл мемлекеттік мәселе. Мемлекеттік мәселе ғой. Ол тетіктер сол жақта жатыр. Иә, сол жақта, иә. Бірақ енді қазір прозада бір жастар келатыр. Бірнеше тіл біледі, ой өрістері жоғары. Солар елеп, екшеп бәрін. Солардан үміт етуге болады ғой деп ойлайсыз. Бұлар енді мынау шетел мәдениетін, әдебиетін де керемет біледі.
bir salıstırmalı türde oturup bir ülken dünyalar jasaydı dep men senemin. Berekendi. Qasekendi, jaqsı bir suhbat qurduq au dep oylaymın. Yani men bizde de tüyindeytin jağdayğa keldik. Mına ulttıq tanım, ulttıq tärbiye ol xalqtıñ özinin jadında jatır, qalıbında jatır. Japon deymiz, basqa deymiz, qay ulttı alsaq da bir öneg etip köremiz qoy, biraq özinin asılın, özinin altının öz toprağında, öz yerinde, öz elinde. Sonuçtan bizden Esti Kazak bulam degen adam özünün tarihine, özünün mədiniyetine, özünün kömülüp kalan köp dünyasına kayta karau kerek. Abay bolayık, aman bolayık.